пайғамбар мұхаммед саллаллаху жеті нәрсе жеті нәрсе келмей тұрып ертерек амалдарыңды жасап қалыңдар дейді әрбір момын мұсылманның құлағына үлкен алтын сырға жеті нәрсе келмей тұрып не амалдарыңды ертерек асығып жасап қалыңдар дейді ол не небүкіл нәрсені есіңнен шығартып жіберетін кедейлікті күтіп отырсың ба дейді байларға айтып жатыр ей ә, байеке құдай мал дүние берді саған атақ абырой берді саған мансап берді саған сен аллах тағаланың разылығына жетіп алсын алланың жәннатына жетіп алсын жәннатта дәрежесін көтеріп алсын деп саған осынша мал дүниені жетіп алды қолыңнан келмей нәрсе келмей қалатын кедейлікті күтіп жатырсың ба енді алланың разылығына жету үшін бұл бұл мал дүние уақытымен болады уақытымен болады кезегімен болады бірде бар бірде жоқ бірде бар бірде жоқ ойламаңыз мал дүние сенде мәңгі қалады деп ойламаңыз ешқашан ол сізде мәңгі қалмайды өткен жылы біреулердің еш нәрсе ешкім оларға зиян бере алмайды деп жүрген кезімізде барлығы бытыс шығып кеткенін көрмедік па иә субханалла бұл мал дүние сондай бірде бар бірде жоқ бірақ момын мұсылман бағана айтқанымыздай бұл мал дүниені қалай ойлайды мал дүние келді ма бұл тек алланың разылығына ертерек жетіп алайын ертерек жетіп алайын ертерақ жетіп алайын вот мына нағыз момын мұсылман пайғамбараам айтады ей байеке кедейлігіңді күтіп жатсың ба жақсылық жасауың үшін тұр ертереқ енді бисмилля алға аллах тағаланың разылығына жетіп қал өйткені ол кедейлік келген кезде сен жақсылық істеуді ұмытасың кедейлік келген кезде жақсылық жасауды ұмытасың сен неге өйткені сенің жақсылық жасайтын оның қолыңда не болмайды мал дүние болмайды қара басыңды ғана ойлайтын бір заман кеп қалудан алдын ертарақ жақсылығыңды жасап қал біріншісі екіншісі ауғинан мин енді кедейге айтылады ей ә, кедей кедей дегенде ей ә, мал дүниесі аз болған адам сен аллах тағаланың ұмыттырып жіберетін Қарамның ішіне кіргізіп өзің тәкаппарланып өзіңді құдай санап жіберетін мал дүние келуінен алдын жақсылығың жасап қал шынымен бір кісі ғибадатта құлшылықта намазда оразада бизнесін жасап жатыр бірақ қарапайым адам бір күн оған ақша келеді дүние келеді атақ келеді абырой абырой келеді соңында сол ақша сол дүние сол абырой баяғы кезіндегі амалдарды жасаудан тосып қалады мешітке келу азаяды намаз оқу азаяды құран оқу азаяды зікір қылу азаяды раббысына дұға қылу азаяды байлықтың байлықтың зияны солда байлықтың зияны сонда байлықтың зияны кедейліктен жаман негізінде байлықтың зияны кедейліктен жаман неге өйткені бай болған адам күнә істеу жолдары көп болады күнә істеуге мүмкіншілігі көп болады оның кедей болған адамда ондай мүмкіншілік бола бермейді сол үшін пайғамбар саллаллаху алейхи жаңағы кедей болған адамға өйткені кедейлердің бәрінің арманы сол, не бол не болсам дейді бай болсам дейді бірақ сен біз Аллахтан өмір сұрасақ та байлық сұрасақ та несін сұрауымыз керек қайырлы болған мал дүние сұрауымыз керек неге өйткені бізге қайырсыз болған мал дүние беріліп қойса өзіңіз ойлаңызшы қалтаңызда ақшаңыз бар барлығыңызда харамға жұмсап жатсыңыз харамға жұмсап ол ақшаңыздың ертең қияметте не, не болады білесіз ба ол ақшаңыздың бәрі қияметте қорғазын сияқты ерітіліп сіздің үстіңізге құйылады құдай сақтасын екінші үшінші не Әу марадан, мұфсидан, бүкіл бәр нәрсені тосып қоятын бүкіл бәр нәрсені тоқтатып қоятын ауру келуден алдын жақсылықтарың жасап дейді саусын аяқ қолың бүтін қолың бүтін көзің бүтін амалдарын жаса ертерақ неге өйткені бір күні ауру келіп қалуы мүмкін басыңа нәрсе істей алмайсың еш жаға шыға алмайсың ешбір амалайтын әттең ай сол кезде мен бүтпеппін ғой деп өкініп қалатын ауру келіп қалуы мүмкін басыңа қанша жа қанша адам төсекте жатыр қазір істей алмайды жақсы нәрселер ол адам ол адаммен біздің ешқандай айырмашылығымыз жоқ аллах тағала бізді бір күні дәл сол адам сияқты қылуы мүмкін сондай ауру келіп қалып бәр нәрсенің бәрін бүкіл планың жоспарының бәрін тоқтатып қоятын ауру келіп қалудан алдын ертерек сол құдай үшін жасаған пландарыңды орындап таста дейді өткенде бір жігіт сұрайды ұстаз бір сөз бар екен дейді өміріңнің жұмысын өлмейтіндей істе дейді өмірдік жұмысты өлмейтіндей жасау керек дейді ал ақыреттік жұмысыңды өліп қалатындай жаса дейді да бұны қалай түсінеміз дейді өмірлік жұмысты өлмейтіндей деген сөз мәселен алдымызда екі біреу жұмыс тұр біреуі ақыреттік жұмыс біреуі дүниелік жұмыс ертең күн бар ма жоқ па деген кезде дүниелік жұмыс істеу ақыреттік жұмыс екеуін біреуін істеу керек болып қалса дүниелік жұмысты ертең күнім бар ертең істеймін деп қалдыра сал дейді ертең мен өліп қалуым мүмкін ғой деп ақыреттің жұмысын істеп таста дейді да соны айтады дүниелік жұмысыңды өлмейтіндей жаса уақытым бар ғой жасап қалам бұны мынаны істеп алайыншы деп ақыретіңді өліп қалатындай де жаса дейді дәл сол секілді байлық дәл сол сияқты денсаулық бар кезде ол екі нәрсе алып қойылдан алдын ертарақ жақсылықтарын жасап қал неге бір күні алынып қоюлуы мүмкін ол сенен одан кейін дейді ау харам деген қауқарсыз болып қалу е шамаң жетпей қалу ақылсыз болып қалу қазір мәселен ақылымыз бар жақсы мен жаманды айырамыз не сөйлеп жатқанымызды білеміз алла субханала тағала басыңа сондай бір күндер салып қоюы мүмкін сен ақылың дұрыс істемей қалуы мүмкін ақылсыз болып қалуы мүмкінсің қазір сөйлеген нәрсеңді қазір ұмытып кететін жағдайға жетіп қалуы мүмкінсің иә мен бағана ә, жоқ олай істемедім деген секілді мейлі ол ә, көбінесе бұны қарттық шаққа алып келеді ғой иә қарттық шаққа алып келеді яғни yani, қарт қартайып қалып бәр нәрсені есінен шығарып шығарып жібере беретін уақыт келуден алдын ертереқ жастық уақытында сол нәрсенің бәрін не істеп қал жақсы жақсы жасап қал деген секілді бірақ қарттықтан бөлек тағы да жас бола тұра осындай болып қалуымыз да мүмкін бір жағдайлар болып иә құдай сақтасын түрлі түрлі жағдайлар болып біздің есіміз ауысып қалса не болады бар ғой өзіміздің жан жағымызда қанша қанша бауырларымыз бар ғой осындай болып қалған сол нәрсе келмей тұрып сосын не дейді әу маутән не болмаса сені жиһаздап яғни сені деп, апарып көндіріп тастайтын өлім келместен алдын ертеек жақсылығын жасап қалды дейді жетінші не дейді әу дәджәлә келуінен алдын өйткені ол күтіліп жатқан ең жаман ғайыптардың бірі дейді келуі күтіліп жатқан келуі күтіліп жатқан ғайыптардың ең жаманы ол ол дәджал дейді мына жердегі өліміңнен да ауруыңнан даи байлығыңнан да кедейлігіңнен да, да жаңағыдай бүкіл олардың бәрінен де да, жаман болған ол не дейді ол дәджал дейді неге ол дәджәл қараңыз дәджал ол не бір құдаймын дейді өзі иә өзі не дейді ол құдаймын дейді бір қолында тозақ болады бір қолында жәннат болады бірақ оның тозағы жәннат жәннаты тозақ болады ол аспандағы бұлттарға айтады й бұлттар бергеңдер дейді бұлттардың бәрі жиналып аспаннан жаңбыр жаудыра салады болды кете беріңдер дейді ол бұлттар кете салады ана бір кісіні алып келеді ортаға қояды да өлтіре салады қақ қайырып қайтып тұрып тірілте салады міне көрдіңдер ма мен емес пе құдай дейді мына өмірде әлі ондай ондай адам шыққан жоқ әлі бұлттардың бәрін шақырып алып берге келіп мына жерге жаңбыр жауып болды кете беріңдер дейтін адам шыққан жоқ бірақ бұл өмірде кейбір палшылар шықты иә кейбір палшылар шықты мынандай болады екен екі мың жиырма үште мынандай болады екен екі мың жиырма екіде мынандай болады екен сенің өмірің мынандай екен деп айтатын кейбір палшылар шықты дәджалдың уровеньінен қайта төмен болған бір өтірікшілер шықты да бірақ сол өтірікшілердің артынан қанша мыңдаған адамдар ілесіп жатыр қазіргі таңда даджалдың уровеніне жетпейді олардың уровеньі дәрежесі қайта төмен төмен ешқайсысы бағанағыдай ей бұлт бері кел деп бұлт шақырып алып жатқан жоқ бірақ сонда да он мыңдаған жүз мыңдаған адамдар солардың сөзіне сеніп өмір сүріп жатыр анау жұлдыз жорамал бар емес па мәселен сен сен таразда туылғансың сен егіздерде туылғансың сен балықта туылғансың так балықтағылар бүгін мынандай болады таразда туыл так бүгін мынандай болады десе қанша қанша адамдар сол нәрсеге сеніп отыр дәджал кемей, әшейін қарапайым бір дәджалдің алдында түкке тұрғысыз болған өтірікшілерге адамдар мыңдаған он мыңдаған адамдар артынан ілесіп бара жатса ол дәджал келіп қалса қанша миллиондаған адам ілеседі деп ойлайсың оның артынан сол кезде момын мұсылмандар өздерінің бала шағаларын мен аяқтарын байлап үйлерінде адам алып отыратын бір заман келеді неге өлімнен де жаман бұл нәрсе неге аурудан да жаман өйткені ауырған өлген тек бір адамның қара басына ғана қатысты мысалы менің өлсем менің өзімнің амалым тоқтап бітеді мен минусқа кіремін бірақ дәджал келсе мен ғана минусқа кіремі ба жоқ қанша қанша мыңдаған миллиондаған халық кіреді сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ол дәджәл күтіліп жатқан ғайыптың ең жаманы ол дейді өйткені қанша қанша топ адамдар ол дәджалді құдай деп табынып сиынып кетеді артынан ең соңында не дейді жетінші осы әу сәә қиямет келуден алдын сәәтуһ яғни ол не саа деген қиямет қайым қиямет қайым келуден алдын ертаға жақсылықтан жасап қалыңдар бұл енді дәджалдан да жаман yani дәджалден да жаман болғанда дәджәлдің да, да фитнасынан үлкен болған дәреже өйткені ол жерде өзі бүкіл нәрсе тоқтайды бітеді дәджәлді дәджәлдің уақытысында аллаға құлшылық ғибадат жасайтын мұсылмандар болады бірақ қияметтің кезеңінде бұл нәрсе болмайды мына өмірде зілзіланің болуы аспаннан анау жаңағыдай жұлдыздардың жауы, мына жерде тасқындар яғни yani қияметтің белгілері бар ғой қияметтің оқиғалары Мұны мұсылмандар көрмейді оны Мұны мұсылмандар мына өмірде қияметтің ауыртпашылықтарын қиыншылықтарын көрмейді өйткені ол өмірде ондай момын мұсылман болмайды ол кезде фасәату ал ол қиямет деген бәленің ең үлкені дейді қиыншылықтың ең үлкені анау инфитар сүресі куират фатарат сүрелерін оқып көрсеңіздер сол жерде көресіздер қандай болатынын зілзәлә сүресі О, әмір, ашадду азаби дүния. дүниенің азаптарының ең үлкені ең қаттысы ең үрейлісі міне сол қиямет күніндегі болатын қиямет күніндегі яғни yani, қиямет күні дегенде біз екі нәрсе түсінеміз алланың алдындағы жиналатын есеп кітап көретін күнді де біз қиямет күні деп айтамыз және қиямет күні дегенде осы өмірдегі ақырғы заманның осы өмірдің құлдырап шашылып кетуін қиямет күні деп соны айтамыз анаусол күні анау жибалдар таулар анау ана жақта тұрған үлкен үлкен таулар әшейін бір бір құстың несі болады ғой манандай қауырсыны жүн қауырсыны сол қауырсынды фе ұшып кеткен сияқты таулар ұшып кетеді ол күні дейді шашылып кетеді дейдізілзәлә болған уақытта қиямет қайым болған кезде зілзаласы ол он екі балл деген жоқ он екі балл деген қалды жайында әшейін жеті сегіз бал болатын болса мынаны тауа алмаймыз мына жерде он бал болатын болса мынаның бәрі теп тегіс болады он екі балл болған кезде жерлер жарыла бастайды ал қияметтің ол зілзіласі он екі деген сияқты бал болмайды ол шашылып кететіндей қозғалып ақырында шашылып жоқ болып кетеді дәл соны анау кәпірлер көреді сон жердегі сол жеті нәрсе келуден алдын ей мұмын мұсылмандар ояныңдар тұрыңдар жақын бұлардың бәрі жақын бұлардың бәрі жақын бірінен өткен бірі жақын ертерек амалдарын жасаңдар құлшылықтарын ғибадаттарын жасаңдар алланың алдына баратын жақсы амалдарын жасап алңдар қияметте жәннатқа жеткізетін нәрселер жасап алыңдар жоқ аз қалды уақытымыз өте аз өте тығыз қалды амалдарды жасайық істейік